Настройка компания дегенге менде бар, кіресіз. Сосын так, загрузить, загрузить фото деп қояйыншы, қазір қояйын да. Сосын сіздің телефоныңызда қандай екенін білмеймін, осылай шығады. В общем, фотосы бар нелер шығады да. Вот мен мынаны таңдап, бүйтіп мынаны қойғым келіп тұр или вот мынаны қоя салайыншы, осыны қоямын, иә. Все устройства деп қойсақ болады. Мына жер негізі өзгерген, мынаның іші де өзгерген. Бұрын бұндай жоқ еді ғой. Компьютер, телевизор, бәрі шықты да. Мына жерде сразу қойылатын, мына жерде кішкене өзгерген да. И былай былай қозғалмай тұр. В принципе, осылай қойып көрейін. Так, бүйтсем, мынау былай шығады. Осылай қойып көрейін кішкене да. Так, өйстіп қойып көрейін да, сохранить басайын. Қандай болып шығады екен? Сохранить басайын. Так, өзгерген сияқты. Қазір енді қарайық. Шығып кетейін мен қазір. Мына жерде неміз шығып тұр да. Ой, мынаны кішкене өзгертіп қою керек екен, көрдіңіз ба? Міне, уже өзгерген мынаның іші да. Так, қайтадан кіреміз, қайтадан кіреміз. Шығып кетіп, қайтадан қарайық. Міне, кірдік. Так, кірдік. Мынау емес, мына фотоны қояйыншы. Так, галерея. Осыны осылай басымызды көрсетіп қоятын сияқтымыз. Сохранить. Сосын обновление жасап жібересіз, болды. Міне, көрінеді осылайына. Осылай жасап алуға болды.